Қозғұйрық. Қозғұйрық агарикалар тұқымдасына жататын қалпақты саңырауқұлақ туысының бірі. Қозғұйрық жер шарының барлық жерінде кездеседі. Әсіресе Франция, Америка, Ресейде көп таралған. 60-тан астам түрі белгілі. Қазақстанда Тянь-Шань, Жетісу, Іле алатауында, солтүстік Қазақстан және Алтайда органикалық заттарға бай орман шалғынды жерлерде өседі. Жиі кездесетін түрлері екі споралар қозғұйрық, кәдімгі қозғұйрық және далалық қозғұйрық болып бөлінеді. Бұлардың қалпағы ақ, ақшыл сары немесе қоңыр түсті. Сырты ұсақ қабыршақ қабатты, жарты шар тәрізді болады. Қалпағының диаметрі 3-25 см. Оның төмен жағында жұқа жамылғысы орналасқан. Аяқшасы түзу, тығыз, кейде бос, қуыс болады. Ұзындығы 10 см, диаметрі 3-5 см. Етті, ақ түсті, жемістік денесінің жағымды иісі бар. Қозғұйрық жылыжайда ауа температурасы 11-14 градус температурада, ылғалда 80-90% болғанда 1,5-2 айда өсіп жетіледі екен. 300 жылдан бері қолдан өсіріледі. Екі споралар қозғұйрық жеуге жарамды. Оның құрамында 45% белок болады. Қозғұйрықтың екі түрі улы саңырауқұлақтың қатарына жатады екен. Көктемнің келуімен саңырауқұлақтарды жинау уақыты да келеді. Саңырауқұлақтарды ұнататын жандар жаңа саңырауқұлақтарды жинауға жиналады. Саңырауқұлақтар бұл жоғары тағамдық қасиеттері бар құнды тағам. Бірақ жаңа саңырауқұлақтарды дұрыс таңдамасаңыз, олар өткір тамақтан улануды тудыруы мүмкін. Саңырауқұлақтармен уланудың негізгі себептерінің бірі жеуге жарамды және улы саңырауқұлақтарды дұрыс тани алмау, сондай-ақ тағамдарды дұрыс дайындамау. Айта кету керек, тіпті жеуге болатын саңырауқұлақтар да ескірген саңырауқұлақтарды пайдаланғанға байланысты улануды немесе асқазан ішек жолдарының бұзылуын тудыруы мүмкін. Жеуге жарамды саңырауқұлақтарды дұрыс сақтамау улануға келуі мүмкін. Өйткені саңырауқұлақтар тез бұзылатын тағамға жатады. Жеуге болатын саңырауқұлақтар жеуге жарамды және шартты түрде жеуге жарамды болып бөлінетінін атап өту керек. Жеуге жарамды саңырауқұлақтарды тағамдарға қосымша және алдын ала өңдеусіз жеуге болады. Олардың дамы ащы емес және жағымсыз иісі жоқ. Жеуге жарамды саңырауқұлақтарға ақ саңырауқұлағы және оның түрлері жатады. Терекқұлақ, бал саңырауқұлағы, қараң саңырауқұлақ, майқұлақ, түлкішек, қозғұйрықтар. Шартты түрде жеуге болатын саңырауқұлақтар мысалы толқындар, қозықарын, ащы саңырауқұлақтар, валуй тамаққа пайдаланыр алдында арнайы аспаздық өңдеуді қажет етеді. Оларды дайындағанда қайнатпасын төгіп тастап пісіріледі екен. Саңырауқұлақтарды алюминий немесе мырыш ыдыстарында маринадтауға және тұздауға қатаң тыйым салынады. Бұл уланудың себептерінің бірі болуы мүмкін. Саңырауқұлақтармен уланудың алдын алу және болдырмау үшін саңырауқұлақтарды жинау мен дайындаудың негізгі ережелерін есте сақтаңыз. Бірінші, сіз білетін немесе олардың жеуге болатындығына күмәнданбайтын саңырауқұлақтарды ғана жинаңыз. Екінші, автомобиль жолдары мен темір жолдар бойындағы саңырауқұлақтарды жинамаңыз. Өйткені оларда канцерогенді заттар жиналады. Тот басқан немесе ескі және бүлінген саңырауқұлақтарды жинауға болмайды. Үшінші, қатты пісіп кеткен және құрт саңырауқұлақтарын жеуге болмайды. Төртінші, егіз саңырауқұлақтардың бар екенін есте ұстағаның жөн. Олар улы, жеуге жарамсыз және сыртқы түрі жеуге жарамды болып көрінеді. Сонымен, улы шайтан саңырауқұлағы және жеуге болмайтын өт саңырауқұлағы ақ саңырауқұлақтарына ұқсас. Бозғылт арам құлақ пен қоңыр қызғылт қолшатыр саңырауқұлақтары қозғұйрықтарға ұқсас болып келеді екен. Жеуге болатын бал саңырауқұлақтарын улы бал саңырауқұлақтарынан ажырата білу керек. Жалған бал саңырауқұлағы жеуге жарамды жері аз, жұқа және пленкасы жоқ. Қақпағында үлпілдегі болмайды. Қақпақтың төменгі бетіндегі пластина жасыл сұр түсті. Жалған саңырауқұлақтың сабағында манжет немесе сақина жоқ. Бесінші, жекеленген түрлер бойынша сұрыпталған саңырауқұлақтарды жинаңыз. Ешқандай жағдайда саңырауқұлақтардың әртүрлі түрлерін араластыруға болмайды екен. Саңырауқұлақтармен тіпті жеңіл түрде уланған жағдайда дереу медициналық мекемеге бару керек. Өзін-өзі емдеуге қатаң тыйым салынады. Шарасыз жағдайда, егер сіздің орналасқан жеріңізде медициналық пункт алыс болса, онда медицина қызметкерлері келгенге дейін алғашқы медициналық көмек көрсету керек. Асқазанды шайып, ішекті тазарту қажет. Асқазанды шаю үшін науқасқа құрамында сода бар 2-3 стакан су ішуге рұқсат етіледі.
Бұл процедураны таза су бөлінгенге дейін 10-12 рет қайталау керек. Яғни 1 литр суға 1 ас қасық содасын салу керек. Жуғаннан кейін жоғалтқан сұйықтықтың орнын толтыру үшін кішкене жұтымнан салқындатылған тұзды су, яғни 1 стакан суға 1 шай қасық тұз салу керек. Ішу арқылы барлық қолданған емдік шаралар туралы медицина қызметкерлеріне хабарлауды ұмытпаңыз. Улануға келген саңырауқұлақтардың қалдықтары дәрігерге зерттеу үшін берілуі керек. Бұл кейінгі емдеуді жеңілдетеді екен. Саңырауқұлақтарды кез келген ыңғайлы жолымен жинауға болады. Оларды пышақпен кесуге, бұруға немесе жұлып алуға да болады. Бұл қалыптасқан пікірге қарамастан мицелий мен микрозаға әсер етпейді. Саңырауқұлақтар өзінің әдеттегі орнында өсуін тоқтату үшін ағашты кесіп, оның тамырларын жұлу керек екен. Саңырауқұлақтардың қалай өсетін белгілерін білу осы саңырауқұлақтар көп орын табуға мүмкіндік береді. Ол үшін бірнеше шарттар орындалуы керек. Олар жақын жерде су қоймасы бар ормандарға қылқан жапырақты ағаштардың астында өседі. Қызыл шаштар жоғары жарықтандыруды және ылғалды сақтайтын топырақты қажет етеді. Бірақ олар қатты батпақты жерлерге де, құрғақ жерлерге де жарамайды. Олар әдетте жаңбырдан кейін жазда немесе күздің басында жиналады екен. Саңырауқұлақ туралы ақпараттар өте көп, оның да түрлері өте көп. Улы саңырауқұлақтар жеуге жарамды, жеуге жарамсыз саңырауқұлақтар да бар. Сондықтан саңырауқұлақты теретін кезде немесе таңдап алатын кезде мұқият абай болыңыздар. Ақпарат пайдалы болса арнама тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыз.